сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін біз сіздермен негізгі лекцияларымызды жалғастырамыз. Соның ішіндегі үлкен тақырыбымыз бұл Қазақстан Моңғол империясының құрамында деп аталады. Біз сіздермен өткен сабақта айтып кеткен болатынбыз. Негізгі моңғолдардың тарихи аренаға шығуы оның құрамындағы үлкен ірі тайпалармен байланысты деп. Сонымен бүгінгі біздің сабағымызда қарастыратын сұрақтарымыз татар моңғол термині жайында, бұл этнонимге тоқталамыз. Одан кейінгі империяның негізін қалаушы атақты Шыңғыс хан және де осы Шыңғыс ханның үлкен империя құру жолындағы жасаған жорықтары. Негізгі осы сұрақтарды қарай отырып, сонымен қатар империяның құрылуы, одан кейінгі Шыңғыс ханның ұрпақтар арасында осы мемлекетті ұлыстарға бөліп беруі және де Шыңғыс ханның ұрпақтарының құрған мемлекеттері Алтын Орда, Құлағу империясы сияқты, Юань империясы дейміз, сол мемлекеттер бойынша кішкене мәліметтер аламыз. Сонымен біздер татар моңғол деген кезеңде негізгі бір айта кететін жат, татар моңғол деген термин бұл қолдан жасаған термин деп айтуымызға болады. Өйткені тарихта бұл екеуі екі түрлі халық. Моңғолдарымыз Тан әулетінің деректерінде естеріңізде болса, бұл 7-ші, 10-ші ғасырлардағы Қытай императорларының тұсында жазылған үлкен деректер қоры дейміз. Мұны осы Тан хроникаларында моңғолдарды Мэнва немесе Мэну деп атап кеткен екен. Моңғолдардың өзі бұлар Шевей тайпасының бір бөлігі. Шевейлердің құрамында қидандар сияқты, меркіттер сияқты тайпалар да болған. Міне сол Шевей тайпаларымыздың негізгі алғашқы мекен еткен территориясы бұл Аргун өзенінің төменгі ағысы мен Амурдың жоғарғы ағысы бойы. Енді естеріңе түсіріңіздер, 840 жылы Моңғолиядағы Ұйғыр қағанаты құлады. Өткен алдындағы біздің лекцияларымызда біздермен айтып кеттік, бұл мемлекеттің құлауына себебін тигізген оңтүстік Сібірден келген негізгі Енисей бойында пайда болған Хакас мемлекеті дейміз, немесе осы мемлекеттің басшылары Енисей қырғыздары тайпасынан шыққан үлкен әскер дедік. Міне Ұйғыр қағанаты құлағаннан кейін Моңғолия территориясында 3 мемлекет пайда болды. Бірақ бұл мемлекеттер әлсіз, әбден соғыстар нәтижесінде, екінші жағынан дінге байланысты тайпалар арасында соғыс басталып, соның нәтижесінде Ұйғыр қағанаты әбден әлсірейді. Міне осыны пайдаланған Шевей тайпалары сол қазіргі Моңғолия территориясына қарай қоныс аудара бастайды. Енді негізгі татар деген терминге келетін болсақ, татар немесе отыз татар деді. Бұл алғаш рет 738 жылғы түрік руналарында кездеседі. Ал 842 жылдан бастап бұлар, жаңа айтып кеткен, біздің Тан хроникаларында осы отыз татар термині кездесе бастайды. Енді біздің мұсылман авторларымыз және түркі авторларымыз сол кезеңде татар атауын моңғол тілдес немесе моңғол тілдес емес тайпаларға байланысты қолданады. Яғни олар бұл кезеңде татар деген терминді пайдаланған кезеңде оны бір тайпаның атауы емес, оны негізгі палеотоним ретінде қолданады. 10-шы ғасырдан бастап Қытай тарихнамасында моңғолдарды Мэну және моңғол тілдес тайпалардың бәрін татар, дада деп астай бастайды. Сөйтіп көп кешікпей татар моңғол деген атау пайда болады, немесе Қытай деректерінде оларды мэнда деп атап кетеді. Моңғолдар өздерін ешқашан да татар деп есептемеген. Керісінше татарлар моңғолдардың ата жауы. Егер де біз Шыңғыс хан дәуірінде жазылған алтын дәптер дерегін қарайтын болсақ, сол кезеңдегі деректер бойынша Байырнұр көлінің маңында Шығыс Моңғолияда негізгі татарлар мекен еткен екен деді. Міне осы татарларымыз сол 12-ші ғасырдың 60-70 жылдары моңғолдарға қарсы үлкен жорыққа аттанады да сол кезеңде моңғол атауы жойылады деді. Бірақ моңғол атауы жойылып, оның орнына татар атауы пайда болады деді. Естеріңе түсіріңіздер, бұл субстрат суперстрат процесіне тән нәрсе.
біз айтып кеттік, негізгі жаулап алған тайпа өзінің атауын, өзінің тілін, өзінің дінін бағындырған тайпаға енгізеді дедік. Міне сөйтіп монғол этнонимі жайлап тарихи аренадан кетеді, бірақ азғантай ғана уақытқа да деректерде татар этнонимі пайда болады. 13-ші ғасырдың басында Шыңғысхан атақты Тимуджин тарихи аренаға шыққан кезеңде ол алғашқы өршін осы Бұйырнұр татарларынан алады. Сол кезеңдегі деректерде негізгі Тимуджиннің әскері Бұйырнұр татарларына үлкен шабуыл жасап, сол кезеңде кішкентай бүлдіршіндер мен қарт адамдарға да ешкім қараған жоқ деді. Бас көтерген ер жігіттердің барлығын аяқ қолын төрт атқа байлап оларды жарып өлтірді деді. Міне сөйтіп енді Бұйырнұр татарлары да жойыла бастайды. Ал Шыңғыс хан дәуірінен бастап моңғол атауы алғаш рет үлкен әулеттің, ал кейін мемлекеттің атауына айнала бастайды. 1211 жылдан бастап негізгі моңғолдар өздерін еке моңғол ұлыс немесе ұлы моңғол мемлекетінің тұрғындарымыз деп атаған екен. Міне осы кезеңнен бастап бұл моңғолдардың ең күшейген кезең деп айтуымызға болады. Енді Қытай деректеріне келетін болсақ, Қытай деректерінде негізгі татарларды үш топқа бөледі. Бұлар ақ татарлар, бұлар оңтүстік Моңғолияда ұлы Қытай қорғаны маңында мекен еткен тайпалар. Екіншісі бұлар қара татарлар, немесе қазіргі Моңғолия территориясын мекен еткен көшпенділер. Үшінші жабай татарлар, немесе орман халықтар деді. Бұлар қазіргі Моңғолияның солтүстігінде Забайкалияның ормандарында аңшылықпен өмір сүрген негізгі тайпалар. Енді Шыңғыс ханға келетін болсақ, жаңа біз айтып кеттік, моңғол атауының аман қалуы, моңғолдардың мемлекетінің пайда болуы Теміршіннің, яғни Шыңғыс ханның атымен байланысты дедік. Теміршін кейбір деректерде 1462 жыл дейді, ал басқа деректерде 1455 жылы Анон өзенінің оңтүстік жағалауындағы Дилуин Балдах шатқалында дүниеге келген екен дейді. Негізгі Шыңғыс ханның тарихта 500 әйелі менен куммасы болған деді. Ал басты әйелдерін Хатун Ибузург немесе ұлы ханша деп атаған екен дейді. Соның ішіндегі атақты бұл Қоңырат тайпасынан шыққан Бөрте, екіншісі Меркіт тайпасынан шыққан Құлан, үшінші әйелі Исукат татар тайпасынан шыққан және оның сіңілісі Есуын, екеуі апалы сіңілі осы татарлардан шыққан, және төртінші әйелі Гонжу, бұл Алтын ханның қызы, Цзин империясының билеушісінің қызы болады. Енді Шыңғыс ханның өзіне келейік, оның өзінің шежіретіне қайтын болсақ, естеріңе түсіріңіздер, түріктерде біз не алды дедік, түріктердің арғы бабасы бұл көк бөрі дедік. Міне моңғолдар да негізінің Шыңғыс ханның шығу тегі және өздерінің тарихи аренаға шығуын осы бөрте чоно қоңыр қасқыр менен байланыстырып отыр. Міне шежіреде Шыңғыс ханның Темуджиннің арғы бабасы бөрте чоно қоңыр қасқыр менен Гао Марал ақмарал болған екен деді. Міне сол арғы бабасынан атақты Қабыл хан, Бартан Бахадур тарап және әкесі Есугей Бахадур дүниеге келген екен деді. Есугей Бахадур Қытай деректерінде Ойлын Хатун немесе Ойлын Фуджун деген атпен белгілі, ол Конут тайпасының қызын алады. Олардың дүниеге төрт ұл менен бір қызды дүниеге алып келеді. Соның ішіндегі үлкені Теміршін, одан кейінгі Хасар, Хатшеун, Отшеун және де қызы Тимулун. Енді Шыңғыс ханның өзіне келетін болсақ, Шыңғыс ханның өз әулетіне келетін болсақ, оның әйелі бәйбішесі Бөртеден атақты ұлдары Жошы, Шағатай, Үгедей, Төле және бес қызы болған екен. Екінші айтып кеткен манағы біздің Меркіт әйелі Құлан хатуынан Құлқан деген ұлы болады. Ол 1237 жылы негізгі Алтын Орда
мемлекетін негізін қалаған Батыйдың жорықтарына қайтыс болып, сол Русьте жасаған жорықтар кезінде жарақат алып, көп кешікпей қайтыс болады. Құлан Хатун сонымен қатар Жауыр, Жошытай, Орчаған деген ұлдары болған екен. Енді осы Теміршінге келетін болсақ, Шыңғыс ханның негізгі империясының құрылуы, Шыңғыс ханның Моңғолия территориясын өзіне бағындыруы. Бұл 1190 жылы Моңғолия территориясындағы 31 тайпаны өзіне бағындырған екен. 1192 жылы карелерге қарсы, 1195 жылы сарттарға қарсы үлкен жорық қаттанады. 1192 жылы керейттер мен наймандармен соғысады. Бірақ бұл жерде бір айтып кететін нәрсе, кезіндегі керейттердің ван ханы мен наймандарының ханы арасында үлкен келісім шарт болады. Қандай да жағдай болса, ешқандай да соғысты екі хан кездеспейінше бастамаймыз деген келісім шарт болады. 96 жылғы соғыс кезінде негізгі жетістікке жете алмайды дейміз. Шыңғыс хан ол кезінде Темучин 1196 жылы Тибетке жорығын бастайды. 1203 жылы ол керейлерді басып алады. Бұл кезінде ол керейдің ван хан наймандарына хан бұйрық ханына қарсы айдап салады да көп кешікпей 1204 жылы наймандарды өзіне бағындырады. 1206 жылы Темүршін Шыңғыс хан деген титулға ие болады. Ал алғаш рет ол өзінің хан деген титулын 1189 жылы болған бірінші құрылтайда осы атаққа ие болған екен дейміз. Көп кешікпей 1207-1211 жылдары ол жошы бастаған әскерді оңтүстік Сібірге жібереді. Оңтүстік Сібір бұл кезеңде ешқандай да қан төгіссіз оған бағынған болатын. Ал 1219-1224 жылдары өздеріңіз білетін үлкен әскерімен шыңғысқан, оның ұлдары басқарған әскер басымен Қазақстан мен Орта Азия территориясына басып кіреді. 1206 жылы негізгі жаңа айтып кеткен үлкен моңғол құрылтайы болады. Моңғолдар, қазіргі моңғолдар бұл жерді негізгі үлкен құрметпен қарайды. Бұл жерде негізгі стелла орнатылған, және стеллада бұл жерде моңғол құрылтайы өтіп, моңғол мемлекеті құрылды деген сөздер бар. Енді Теміршінің жаңа айтып кеткен жорықтарына қайтадан оралатын болсақ, соның ішіндегі бізге керегі Қазақстан территориясы мен Орта Азия территориясы жасаған жорықтары. 1219-1221 жылдары Қазақстан территориясын негізгі басып алады. Бұл мәселеге біз тоқталмаймыз. Неге? Өйткені жошының жорықтары, оның әкесі Шыңғыс хан жорықтарын сіздер мектеп программасында және де бірінші курста өткен Қазақстан тарих пәнінен жан жақты қарастырған болатынсыңдар. Біз сіздермен бұл мәселені тарихи деректер негізінде семинар сабақтарында қарастырамыз. 1220 жылы Шыңғыс хан Самарқандты басып алады. Бұл кезеңде Хорезм шахы Мұхаммед те негізгі елінен қашуға мәжбүр болады. Ол Табаристанға, Каспий теңізінің оңтүстігіндегі орналасқан мемлекетке қашады. Оның артынан Жебе мен Сүбедей басқарылған 30 мың әскер жіберіледі. Бұл әскер Хорезм шахы Мұхаммедті өздерін білетін негізгі мемлекетін басып алғаннан кейін оның қыздарын әйелдікке алады. Мұны сол қыздарының бірі жошыға негізгі тұрмысқа шыққан болатын. Артынан дүниеге келген атақты Алтын Орданың билеушісі Берке осы Хорезмде тәрбиеленіп ислам дінін қабылдаған болатын. Жебе мен Сүгедей солтүстік Иранға, әрі қарай Кавказға бет алады. Көп кешікпей олар Грузия мен Әзербайжанды басталады. Сөйтіп, әрі қарай солтүстік Кавказға аттанады. Енді бір айта кететін жайт, алдын ала кететін жайт, Әзербайжан территориясы. Әзербайжан бұл осы кезеңнен бастап Алтын Орда хандары кезеңінде. Бұл Берке болсын, одан кейінгі Тоқта болсын, одан кейінгі тағы да басқа хандар болсын. Әзербайжан негізгі үлкен стратегиялық маңызы бар аймақ болады. Сондықтан да Алтын Орда хандары, ал әзірше Шыңғыс хан осы аймақты басып алады. Көп кешікпей
жебе мен сүгедей әрі қарай негізгі солтүстік Кавказға қарай жорыққа аттанып, осы жердегі осетиндердің негізгі арғы бабасы аландарды басып алады. Бұл кезеңде алан мен қыпшақтардың одағы құрылады, бірақ олар жеңіледі. 1223 жылы көктемде Қырымды басып алады және қыпшақтардың ірі сауда орталығы сонда моңғолдарға бағынады. Қыпшақтар орыс князьдерімен одақ құрады. Бұл жерде Галиция князі Мстислав Удалой осы 1223 жылдары Калка өзенінің бойында моңғолдарға қарсы тұрады, бірақ өздеріңіз білетін негізгі моңғолдар үлкен жеңіске жеткен болатын дейміз. 1223 жылы моңғолдар Дешті Қыпшаққа қайтып оралады. Енді олар әрі қарай Еділ Болгариясына қарай жорыққа аттанып, енді Болгария мемлекеті осы моңғолдарға қараған болатын. 24 жылы жебе мен сүгедей әрі қарай Ертіске қарай кетеді. Қайтып оралады. Осы жерде Шыңғыс хан әскерімен кездеседі. Сөйтіп 24 жылы негізгі Шыңғыс ханның әскері жаңа айтып кеткен Орта Азия территориясында, одан кейінгі мына Русь, Еділ Болгариясы маңын, солтүстік Кавказ өңірін өзіне бағындырған болатын. Ал келесектегі үлкен жорықтар, бұл өздеріңіз білетін Алтын Орданың мен негізін қалаған батыйдың жорықтарымен байланысты болады. 1224 жылы моңғолдар өздерінің астанасы Қарақорымға қайтып оралады. Міне осы кезеңнен бастап негізгі мемлекеттердің осы Шыңғыс хан империясының үлкен осындай жетістіктерге жетуінің себебіне тоқталатын болса, бұл моңғолдардың негізгі жүргізген жаңағы соғыс тактикаларына байланысты. Өздеріңіз білесіздер, Қазақстан территориясына келмес бұрын моңғолдар жаңа айтып кетті, оңтүстік Сібір халықтарын бағындырды, солтүстік Қытайға жорықтар аттандырды және Моңғолия территориясында осы ірі ірі тайпалардың бәрін өзіне қаратқан болатын. Моңғолдар сол кезеңде орта ғасырларда катапультаны, қазіргі біздің пушкалардың прототип деп айтуымызға болады, мұны сонда қолданған болатын. Қалаға дейді, жан жақты қарайтын болсаңдар, малдың қарнына май құйылады. Сол қаланы қандай да қамалы жоғары болмаса да жан жақтан қоршап алады деді. Бір уақытта катапультамен қалаға қарай мұны осы қарындар лақтырылады. Сол кезеңде отты жебелер де бір уақытта қалаға қарай ұшады деді. Қарын жерге төгіліп, май төгілгеннен кейін отты жебелер келіп қалада үлкен өрт басталады. Мұны сол кезеңде қабырғада тұрған қорғаушылар осы өтті сөндіріп соған алаңдаған кезеңде негізгі үлкен мындай арбаларға қаланың қабырғасына үлкен баспалдақтар бар. Сол баспалдақтармен өрмелеп дейді. Бұл бәрі бір уақытта болатын жағдай. Қалаға басып кіреді. Дәл сол кезеңде үлкен бөренелері бар арбаларға қаланың негізгі қақпаларына үлкен соққы береді деді. Қалада түсініспеушілік пайда болады. Адамдардың өзінің психологиялық бетіп қарасақ жанжалға ұшырайды. Міне сол көп кешікпей осы Шыңғыс ханның жорықтарының сәтті аяқталуына себебін тигізеді деді. Енді Шыңғыс ханның әулетіне керек. Неге біз бұған тоқталамыз? Өйткені бұл болашақтағы Алтын Орда мемлекетінің негізін қалаушылар. Бұл Орталық Азиядағы ірі мемлекет, Шағатай мемлекетінің пайда болған негізгі пайда болып, соның негізін қалаған осы Шыңғыс ханның ұрпақтары бар. Сонымен Шыңғыс ханның үлкен ұлы жошы, бұл 1227 жылдың ақпан наурыз айларында қайтыс болады. Сол кезеңде деректері бойынша 1227 жылы дейді, Шыңғыс хан Қарақорымға үлкен құрылтай жинайды деді. Ал ең алғашқы құрылтайда 1206 жылы құрылтайда қабылдаған заң бойынша ұлы хан құрылтай жинаған кезеңде оның ұрпақтары алтын ұрық дейді оларды деректерде. Барлығы Қарақорымға ханның жанына жиналу керек.
Ал жошы болса, бір деректерде мен ауырып жатырмын деп бармай қалады. Екінші деректерде ол негізгі аңшылықта жүреді екен, бірақ қалайда болса сол құрылтайға бармаған үшін артынан әкесінің бұйрығыменен өлтіріледі деген мәліметтер бар. Ал екінші мәліметте аңшылықта жүрген кезеңде кенеттен аттан құлап бел омыртқасы менен мойын омыртқа сынып қайтыс болды деді. Міне осы жошының Рашид ад-Дин бойынша 13 болған, ал Натаздин айтуынша 18 ұлы болған. Бұл болашақтағы Алтын Орда мемлекетінің, Ақ Орда мемлекетінің билеушілері. Екінші ұлы Шағатай 1242 жылы қайтыс болады. Ол 8 ұлдың әкесі. Оның ұрпақтары жайып кеткен Шағатай мемлекетінде басқарады. Одан кейінгі ұлы Үгедей, ол 1241 жылы 10 желтоқсанда қайтыс болған. Ол 7 ұлдың әкесі. Ал кіші кенжесі Төле болса, 1233 жылы қайтыс болады. Бұл атақты 10 ұлдың әкесі. Бұның балалары Мөңке, Құбылай, Құлағу, атақты ірі қолбасшылар. Енді моңғол ұлыстарына келетін болса, жағымыз айтып кеттік. Негізгі 1224 жылы дедік, моңғол әскері Қарақорымға қайтып оралды дедік. Міне осыдан кейін Шыңғыс хан өзінің 4 ұлына басып алған жерлерді бөліп, оны ұлысқа береді екен. Үлкен ұлы жошыға дешті қыпшақ, ертістің батысынан солтүстік хорезмге дейінгі жерлер еділдің төменгі ағысымен қоса аймақ берілген екен дейді. Шағатай ұлысына шығыс түркістан жетісу мауераннахрды қосып береді дейді. Үшінші ұлы үгедейге шыңғыс моңғолия тарбағатаймен қоса береді. Ал төртінші ұлы Төле бұл орталық моңғолияның иесі, яғни бұл отчигин деген титулға ие болады. Отбасының сақтаушысы, әкесінің негізгі ұлысының басқаратын осы Төле болады. Рашид ад-Дин айтуы бойынша біз жаңа айтып кеттік. Шыңғыс хан әулетіндегі ең үлкен ұлы бұл жошы дедік. Міне сол жошының ұрпақтарына келетін болсақ, үлкен ұлы Орда немесе Орда ежен дейді. Бұл болашақ қазақ хандарының арғы бабасы. Екінші ұлы Бату немесе Баты дейді біз. Бұл Алтын Орданың негізін қалаған, ал оның екі ұлы алғашқы Алтын Орданың билеушілері. Берке жошының Хорезм шахы қызынан туған баласы, ислам дінін алғаш рет Алтын Орда енгізген хандардың бірі, Батудың ұрпақтарыменен таққа таласып, оларды негізгі жояды, көп кешікпей өзі билікке келеді. Оның інісі Берке Шах, бесінші ұлы Шайбан, немесе Шибан, Шайбан деген, бұл біздің болашақтағы өзбек хандығының билеушілері осы шайбанидтер содан тараған. Одан кейінгі алтыншы ұлы Таңғұт, Бувал, Шылаушын, Шұңқыр, Шымпай, Мұхаммед, Ыдыр. Бұлардың барлығы негізгі Алтын Орда тағына азғантай да уақыт бойынша да билеген хандар дейміз. 13-ші ұлы Тоқай Темір. Бұл Астрахан, Хаджы Тарханның аймағын билеген. Бұның бір ұрпақтары Ақ Орда билеушілер бар. Одан кейінгі атақты Шындықұл. Енді Үгедей ұрпақтарына келетін болсақ, бұның ішіндегі атақты Туракен Хатуннан туған баласы Күйік. Одан кейінгі Қотан, Қосшы немесе Көші дейді. Одан кейінгі Қорашар, Қашы, Қадан және Мелік. Төленің ұрпақтарының ішіндегі атақты бұл Мөңке, моңғол империясының билеушісі болған, бұл Құбылай, Құлағу және Арықбұқа. Төленің ұрпақтарын тоқтатын болсақ, жаңа біз айтып кеткен Мөңке, бұл 1221-1229 жылдары моңғол империясының ұлы ханына атағына ие болады. Ал оның інісі Құбылай
Қытайға жорықтар жасап оны бағындырады. Сол Қытайдағы Юань әулетінің негізін қалайды. Мұнда 368 жылға шейін бұл мемлекет негізгі өмір сүреді. Астанасы Ханмалы қаласы. Төлен ұрпағы Құлағу 1256-57 жылдары Иранды басып алады. Одан кейін 1258 жылы Аббасидтер әулетін бағындырады да, сөйтіп бұл аймақта Құлағу мемлекетін құрған. Бұл жаңа құрылған моңғол мемлекетінің территориясы Амудариядан Үнді мұхитына дейін Инд там Ефратқа дейінгі кіші Азияның үлкен бөлігін алып жатады. 1335 жылы бұлар тарихи аренадан кетеді. Соңғы билеушісі атақты елхан Абусейіт дейміз, немесе Абусаид дейміз. Ал соңғы ұрпақтарының бірі Арық Бұқа 1260 жылы Мөңке қайтыс болғаннан кейінгі Монғолиядағы моңғол тайпалары оның билеушілері Арық Бұқаны ұлы хан қылып сайлайды. Бірақ Қытайда жүрген Құлағу әскерлері Құлағуды үлкен ұлы хан деп тағайындайды. Мұны сөйтіп екі ағайынды ағалы інілердің арасында ұлы хан атағына таққа талас басталады. 1264 жылы Құбылай інісін негізгі өлтіреді. Мен сөйтіп өзі Юань әулекетінің негізін қалады дейміз. Енді біз империяның ұлы хандарына келетін болсақ, өздерің білетін бұл мемлекетті құрған Шыңғыс хан 1206 жылы билікке келеді. 1227 жылы ол қайтыс болады. Міне 1200-де 18 жылы өздеріңіз білесіздер, Шыңғыс хан Орталық Азия Қазақстан территориясына жорыққа дайындалған кезеңде, үлкен ағаш үйде отырған кезеңде, оның бәйбішесі ханға қарап айтқан екен. Сарқырап атқан өзеннің бір күні бұлағы таусылып, ол да жерге сіңіп кетеді. Қос пенен ат аң жетпейтін үлкен таудың шыңыны уақыт өте жел мен қардың нәтижесінде олды шөгіп қалады екен деген. Мұны осыны түсінген Шыңғыс хан негізгі сөз жерде отырған төрт баласына қарап, мен өлгеннен кейін билікке қайсың келесіңдер деп ойланып сұрақ қойған екен. Мұны осы кезеңде оның көзі жошыға түскен болу керек. Оған шыдай алмаған Шағатай атып тұрып, әке, сіз не құлдықта болып меркіттен туған баланы хан қылғыз келе ме деп ашуланған екен. Осыны естіген жошы да орнынан атып тұрып, екі ағайынның арасында үлкен төбелес болады. Сол кезеңде Шыңғыс ханның жанында отырған кеңесшілерінің бірі тәйт тәйт деп ұрсып оларды тоқтатады деді. Шағатай үндемей отыра қалады. Сол кезеңде жаңағы кеңеш айтқан екен, балам Шағатай, сен тілді ұлы хан атамыз Шыңғысқа және анамызға тигіздің деген екен. Қатесін білген Шағатай басын төмен түсіріп үндемей отыра қалды деді. Бірнеше уақыттан кейін негізгі жошы тұрып, мен таққа негізгі үгедейдің келгенін қалаймын депті. Бірнеше уақыттан кейін Шағатай тұрып, ол да үгедейдің кандидатурасын қолдайды деді. Кейін төледе тұрып, ағасы үгедейдің тақта болған қалаған екен деді. Алтын дәптер дерегінде негізгі Шыңғыс хан таққа ұлы төлен отырғызғысы келген екен деді. Бірақ ағаларының оған бағынбайтынын түсінгеннен кейін сол жорықтың алдында өзінің мұрагері кетіп, негізгі үгедейді тағайындайды деді. Шыңғыс хан 27 жылы қайтыс болған кезеңде үгедей негізгі жорықта жүр, ол елде болған жоқ. Сондықтан реген уақытша билеуші 29 жылға шейін осы төле болады. 29 жылы үгедей таққа келеді, 41 жылға шейін басқарады. Көзі тірі кезінде өзінің мұрагері қошыны немесе көшін тағайындайды. Бірақ ол ерте қайтыс болады. Ол қайтыс болғаннан кейін үгедей таққа қошының үлкен ұлы Ширам келеді деп айтқан екен.
Юдей қайтыс болғаннан кейін таққа талас бастады. Үш кандидат бар. Бірінші, бұл заңды әкесі айтып кеткен Ширамун. Екіншісі, бұл үгедейдің екінші ұлы Қотан. Немесе Қотан дейді. Үшіншісі, бұл үгедейдің негізгі меркіт әйелі Туракин Хатун. Көп кешікпей Туракин Хатун өзінің Фатима деген көмекшісінің арқасында үгедейдің ер жетіп қалған ұлдарынан құтылады. Оларды өлтіреді. Міне сөйтіп 1242-46 жылдар арасында ол өзінің ұлы Күйік хан билікке келгенше мемлекетті басқарып отырады. Таққа 46-48 жылдар арасында Үгедей мен Туракеннің үлкен ұлы Күйік келеді. Көп кешікпей Күйік қайтыс болады. Қараңызда, бар болған 2 жыл ғана. Күйік хан кезінде империяның әбден әлсіреп тұрған кезеңі еді. Бұл кезеңде бірнеше жылдар бойы ұлы жұт болған екен. Мұны сол кезеңде дейді деректерде. Далаға шыққан кезеңде көктемде дала әртүрлі әдемі гүлдермен қып-қызыл болып гүлденіп тұратын болса, дәл сол кезеңде дала аппақ болып жатты дейді. Бұл өлген малдың сүйегі еді дейді. Тіпті әбден әлсіреп қалған адамдар, тамағы жоқтар осы малдың сүйегін порошок қылып оны сумен араластырып тамақ ретінде пайдаланды дейді. Күйік ханның кезеңі Моңғол империясының әбден әлсіреген кезеңі дейміз. Күйік хан қайтыс болғаннан кейін таққа оның әйелі Огул Каймыш Хатун келді 51 жылға шейін. Міне 1951 жылы құрылтай өтеді, үлкен құрылтай. Бұл кезеңде негізгі Шыңғыс хан ұрпақтарының арасында үлкен дау туып, олар 2 лагерге бөлінеді. Бірінші топқа бұл Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошы менен оның ұрпақтары және Төленің ұрпақтары бірігеді. Ал екінші топта Үгедей менен Шағатайдың ұрпақтары еді. Сол 1251 жылы Бату кезеңде ұлы хандардың бірі Алтын Орда мемлекетінің негізін қалаған өзінің інісі Беркені шақырып алып 51 жылы Қарақорымға құрылтайға жібереді. Міне сол құрылтайда негізгі Берке өзінің келген әскерімен таққа Төленің ұлы Мөңкені отырғызады. 1251-59 жылдар арасында Мөңке елді басқарады. Бірақ жаңа айтып кеттік, 1260 жылы Мөңке қайтыс болғаннан кейін Төленің ұрпақтарының арасында таққа талас басталды. Бір жағынан, екінші жағынан бұл жерде Алтын Орда мемлекетінің өзі әбден күшейіп тұрған болатын. Бұл кезеңде құлағудың негізгі жаңағы жорықтары нәтижесінде қай оған бағына бастаған кезең. Иранда моңғолдар мемлекетінің пайда болған кезеңі. Сөйтіп 1260 жылы моңғол империясы тәуелсіз 4 мемлекетке бөлініп кетеді. Олардан басында әрқайсының билеушісі болып кезіндегі Шыңғыс хан ұрпақтары тұрады. Міне осы тәуелсіз мемлекеттерге келетін болсақ, бұл ең ірісі Алтын Орда мемлекеті. Бұл Дешті Қыпшақ территориясын алған кезіндегі Жошы ұрпақтарының мемлекеті. Билікте Алтын Ордада тек қана Жошы ұрпақтары отырады. Екінші мемлекет бұл Шағатай мемлекеті. Бұл Мауераннахр, Жетісу, Қашғария территориясын алып жатқан мемлекет дейміз. Бұл жерде өзінің аты айтып тұр Шағатай. Шағатайдың ұрпақтары негізгі билік етеді дейміз. Үшінші мемлекет бұл Хулагуиттер мемлекеті, немесе оны Елхандар мемлекеті дейді, өйткені билеушінің титулы Елхан болады. Бұл мемлекет Иранда құрылады. Бұл жерде Құлағудың негізгі ұрпақтары билік етеді. Құлағу бұл Төленің ұлы 1265 жылы қайтыс болады. Ал төртінші мемлекет бұл алғашында астанасы Кайпин кезінде хандық балық болған Моңғолия мен Қытай территориясын қосып алған Юань империясы. Жаңа айтып кеттік, бұл мемлекетті құбылай басқарды дедік. Бұл негізгі мемлекетті қалаған Төленің ұлы құбылай. Енді тарихи тағдыры осы мемлекеттерді қандай болды? Көп кешікпей бұл мемлекеттерде үлкен негізгі өзгерістер болады. Жаңа айтып кеткен Қытайдағы төле ұрпақтары Юань империясында, бұлар ассимиляция процестері негізінде қытайланады, китаизировались дейді. Юань империясы 1368 жылы жойылады. Оның орнына манчжур.
қазақтың мин әулеті келеді де енді қытайдағы мин әулетінің тарихы басталады екінші ирандағы құлағу ұрпақтары 1353-54 жылы тарихи аренадан кетеді шағатай мемлекеті болса 14-ші ғасырдың 40-шы жылдарында екіге бөлінді батыс және шығыс деп бас өңір мәуереннахрдағы шағатай мемлекеті ал шығыстағы бұл атақты моғолстан немесе моголистан мемлекеті мәуереннахрда негізгі 14-16 ғасырдың басына дейін атақты ақсақ темірдің ұрпақтары тимуриттер негізгі билікке келеді ал кейін бұл шайбанидтердің негізгі ел басқарған территориясы болады атақты Алтын Орда мемлекеті 15-ші ғасырдың 30-шы 60-шы жылдарында Алтын Орда мемлекеті бірнеше ұлыстарға бөлінеді міне сондай үлкен ұлыстардың бірі Ақ Орда мемлекеті Қазақстан территориясында пайда болады Ақ Орда мемлекеті тарихымен біз сіздермен кеңірек тоқталамыз оған біздің арнайы лекцияларымыз болады міне кейіннен осы Алтын Орда мемлекетінің территориясында Ақ Орда мемлекетінің территориясында атақты қазақ хандығы пайда болады келесі ғасырлар 18-ші ғасырға шейін 15-ші ғасыр мен 18-ші ғасырдың басына дейінгі кезең бұл қазақ хандығының тарихы енді біз осы моңғолдардың негізгі бет әлпетіне тоқталатын болсақ олардың қаруларын тоқталатын болсақ бұл атақты америка журналдарында негізгі бейнелерін осылай келтіреді олардың атақты отты жебелері негізгі қарымсақтары одан кейінгі негізгі көшпенділігі тән киімдері дейміз мынау қазақтарға да тән нәрсе жамбы ату жамбы ату бұл негізгі көшпенділердің бәріне тән дейміз қазақтарда ондай ойын бар моңғолдарда ойын бар бұл әскери шеберлікті жетілдіру әдістерінің бірі дейміз бұл моңғолдарының әскерлерінің негізгі өзендерден өтіп жорықтар кезіндегі жағдайлары дейді ағаш үй өздеріңіз білетін көшпенділердің үлкен үйі енді моңғолдардың ағаш үйі негізгі қазақ ағаш үйімен салыстырғанда кеңірек үлкенірек болып келеді енді бұл жаңа айтып кеткен америка жолдарында болғандықтан негізгі бір жердегі моңғол әскерінің келіпі бір ортағасырлық рыцарьларға ұқсап кеткен міне жай қарапайым моңғол адамы бұл суретте деді негізгі русь билеушісі өздеріңіз білесіздер біздер тоқталамыз алтын орда мемлекеті кезінде русьтің өзі балаларын русь князьдары балаларын аманатқа беріп негізгі алтын орда хандарынан жарлық алып отырған сол арқылы осы мемлекеттерді басқарып отырған міне орыс князі мен сол кезеңде ирандағы билеушілердің осы бас қосып жүріп жатқан үлкен құрылысты құрылыс жағында әңгімелесу дейді русь князі міне алтын орда мемлекеті моңғол империясы біз дейміз полиэтникалық мемлекет дейміз бірнеше ұлттардың өкілдері тұрған мемлекеттер дейміз да бірнеше діннің шоғырланған жері дейміз міне сондай белгілердің бірі міне осы жерде көрсетілген міне сонымен құрметті білім алушылар бүгінгі біз сабағымызды аяқтаймыз келесі лекцияда алтын орда мемлекетінің тарихына тоқталамыз сау болыңыздар аманшылықпен кездесейік